Жазғы демалыс балалардың асыр салып, көп уақытын далада өткізетін кезі. Бірақ ата-аналардың балаларды қараусыз қалдыруына болмайды. Биыл өңірде кәмелет жасқа толмағандардың қатысуымен 29 жол көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан 6 бала мерт болған. Күн жылынған соң қалада балалардың терезеден құлау оқиғалары жиілеп кетеді. Биылда сонда жағдай қайталанып отыр. Сол себептен полиция қызметкерлері ата-аналарға сақтық шараларын қаперден шығармауға кеңес береді. Қазіргі таңда мына жаз мезгілі басталғандықтан мына терезеден құлау деректері орын алып жатыр. Өкінішке орай осы таңда, қазіргі таңда 5 дерек сондай орын алды. Сол себепті осы ата-аналарын, осы заңды өкілдерін осы балдарды терезелерін болдырмау мақсатында терезеге қосымша жабдықтар орнату, сонымен қатар осы балдарды қараусыз қалдырмау сұралады. Сондай ақ жазғы лагерге полиция қызметкерлері бекітілмек. Олары қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету мақсатында тәулік бойы кезекшілікке түсіп, келеңсіз оқиғалардың алдын алмақ. Осы жазғы лагерлерде осы вожатый дейді, осы ненің лагерлердің әкімшілігімен бірге чаттар құрды, полиция қызметкерлерімен бірге осы чатта ақпарат алмасып отырады. Сонымен қатар осы лагердің көрнекті жерінде сол лагердің әкімшілік аумаққа қызмет ететін учаскелік полиция инспекторының аты жөні, байланыс телефоны көрсетіледі. Сондай ақ полиция қызметкерлері сыңғырлаған қоңырау үнін соңғы рет еститін түлектер мен олардың ата-аналарына үндеу жасады. Аталған күні қоғамдық тәртіпті бұзбауға, жол ережесін сақтауға және су қоймаларында қауіпсіздік талаптарына аса мән беруге шақырды. Оқу жылы аяқталуына қатысты мына жоғары кластың оқушылары көптеген іс-шаралар ұйымдастырады. Сол іс-шара барысында былтыр ғана бізде қайғылы оқиғалар орын алды. Яғни мына жасөспірімдер көлік басқарып, жол қозғалыс ережелерін сақтамай жол көлік оқиғаларына түсіп, сол жерде көз жұмғанда деректер орын алды. Өздеріңізді бақылауына алып, осы кәмелетке толмаған балдардың заң бұзушылықтарына жол бермеуін сұралады. Сонымен қатар тәртіп сақшылары шомылу кезінде сақтық шараларын қатаң ұстануға кеңес береді. Осы бағытта полиция, төтенше жағдайлар қызметкерлері бірлесіп үнемі түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жүр. Ал тыйым салынған жерлерде шомылу деректері анықталған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 364-ші бабы аясында жауапқа тартылады. Ботагөз Сахитжанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.